Алланың тыйым салған нәрсесіне жақындау — ол залымдық. Адам айтуы мүмкін қазір, мысалы, темекі тартып, ол залым, өйткені тыйым салған нәрсені айтып, істеп тұр да. Ол ойлауы мүмкін да: мен кімге зұлымдық жасап жатырмын? Сен өзіңе зұлымдық жасап жатырсың, сондықтан сен залымсың. Көрдің ба? Сондықтан Алла субхана Құран деді: біз оларға зұлымдық етуші емес дейді, олар өздеріне зұлымдық етуші дейді. Біз оларға зұлымдық етуші емеспіз дейді. Адамдар да, міне, көрдіңіздер ме, адамдар да, мысалы, әйел заты да былай шешініп, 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 өзіне зұлымдық етіп жатыр да. Ол Алла пендесіне зұлымдық етуші емес. Ер адам да солай, қарама десе, қарай, қарай, қарап, қарап, зұлымдық жасап жатыр.